Бейжің соты 39 жастағы Хань Лейді бүгін өлім жазасына кесті. Бұл азамат шілденің 23 күні жол бойындағы бос жерге көлік қоярда бір әйелмен жанжалдасып қалады. Содан кейін қатты ашуға мінген Хань жасананың арбада жатқан баласын көтеріп алып, жерге тастап жүрген. Екі жасар қыз арада 3 күн өткенде ауруханада қайтыс болды. Ал оқиға орнынан досымен бірге қашып кеткен Хань келесі күні тұтқындалды. Сот үкіміне сәйкес оның енді өмір сүруге саяси құқығы жоқ. Ал қылмыскерге ізін суытуға көмектескен досы 2 жылға бас бостандығынан айырылды. Айта кетейін, бүлдіршінің өмірін қиған жігіт 1996 жылы біреудің машинасын ұрлап кетіп, өмір бақи түрмеге жабылған екен. Бірақ былтыр ол жазасы жеңілдетіліп, абақтыдан босап шығыпты.